Давай. Қашанғы? Тұрмаймын, маған западло, тұрмаймын мен, западло маған. Жоқ, біз қашанғы жігіттер тұра берді на колени, ойлашы сен, девушка. Давай. Сампо, сен ойлашы, қойшы, мен қалай тұрамын мен на колени, ұят емес па? Қалай ұят емес па? Сен жеңілдің конкретно, по факту, сен факту жеңілдің. Давай. По факту жеңілдім ғой, енді. Сампо, сен ойдың басында-ақ біліп тұрдың ғой, что сен жеңетінді. И чё? Шик, шик. Арамсың, сен, давай, слышь, давай. Арамсың сен, отырмаймын бақа мен. Отырмаймын, осылай тұрамын да айтам. Я тұрған қалай болады, қумаш? На колени. Қалай мен отырамын жерге? Бүйтіп кәдімгідей отырасың жерге. Отырамаймын мен, кетші. Сампо, ты же мужик. Өзің айттың ғой, мен мужикпін деп. Олай істетпесеші. Мужиктар олай істетпейді ғой, қыз балаға на колени отырғызбайды ғой. Это нам, это вверх же конкретно. Давай сядь на колени. Жоқ, Сампо, қойшы. Осылай тұрамын мен, болды. Онда әдемі айтып түседі маған, бір минут айтып түседі маған, прям. Давай деп прям. Вот. Давай, осылай, осылай, так, Сампо, мен жігітім боласың ба деп айтамын, давай. Просто тұрып айта салайын ба, осылай тұрамын ғой енді, отырмаймын, иә? Қасына сөз қос, жаным деп қойып, әдемі қылып прям, давай, жаным маған, давай, бол. Сампо, жігітке айтқан бір түрлі екен. Давай, үйлен, давай, давай. Сампо чемпион ғой, айт. Сампо, сен қызым болайын ба? Жоқ, керек емес. Нормально, сен маған жейсің. Қойш, қалай айтамын, жігітім боласың ба деп ұялып тұрмын айтуға. Қалай ұяласың сен? А? Ұялып тұрмын деймін, бетім қызарып кетті уже. Бетім қызарып кетті? Сенде просто эти дни болсын деп сол үшін ғой. Бош, давай, айтшы, давай бол. Такс. 1, 2. Сампо. Ау. Мен жігітім боласың ба? Не үшін? Кетші бар. Мынау жынды екен ғой, айттым болды. Қойшы, Сампо, айта берме. Нормально істесең, мынау доказай. Нормально істедім ғой. Кетші, арамсың, арамы. Енді арам болып толдық қой енді. Болса енді нормально. Бір Сампо, мен жігітім боласың ба? Сампо, мен жігітім боласың ба? Сампо, мен жігітім боласың ба? Болды. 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 Болды, Титан, болды, болды. Достар, неге бан деп жазып атсыңдар? Не үшін бан, мен түсінбеймін. Кеттік бас, соңғы бас, кеттік бас.